саламатсыңарбы балдар кайрадан онлайн сабагы бешинчи класстар үчүн балдар үйгө берилген тапшырмаңарды текшерип алгыла галя алтымыш беш сомго аспирин эки жүз он беш сомго анализн сатып алган эгерде буларды сатып алгандан кийин галяда эки жүз жыйырма сом калса анда баардыгы болуп анын канча сому болгон бул суроого балдар баарыбыз жооп бердик деп ойлойм галянын бардыгы болуп беш жүз сому болгон экен бардыңар, жоыңар ушундай x барабар беш жүз балдар анда үй тапшырманы текшерип бүткөн бүтсөк анда ә, жаңы темага өтөлү э сабак бүгүнкү сабагыбыздын темасы бааны аныктоо ә, бүгүнкү сабагыбыздын максаты маселенин шарты боюнча бааны аныктаганды үйрөнөбүз бүгүнкү сабакта эркингүл баасы он эки 3 килограмм картошка жана 2 килограмм сайыз сату алған. Егерді анын 100 сомы болып, бардың сату алғандан кейін 32 сомы қалған болса, анда ал сайызды қанча сомындын сату алған. Бұл жүрді білгесіз шоңдық болып, сайыздың басын есептелет Аны пы тамғасы менен белгілейіз. Анда маселерінің шартынан 100 кемітілген 3 көветілген 12 минус 2 пы барабар 32-ні алауыз. Оқш п барабар отуз санын теңдеменин оң жағына минус белгиси менен көчүрүп минус эки п барабар отуз эки минус алтымыш төрт бул жерде минус эки п барабар минус отуз экини алабыз андан соң аларды минус экиге бөлүп п барабар он он алты болгон жообун алабыз эркингүл сабизи он алты сом килограмм он алты сом менен алгандыгын аныктадык бул жоопту теңдемени пнын ордуна он алты санын коюп текшерүүгө болот чындыгында жүз кемитилген үч көбөйтүлгөн он эки кемитилген эки көбөйтүлгөн он алты барабар отуз эки сом жообу эркин гүл сабизи он алты сомдон сатып алган кийинки эки жүз номер эки жүз жыйырма тогузунчу Маселенің қарайылы. Сабира басы 38 сомдан 5 кг ұн, басы 108 сомдан 2 литр өсімдік майын және басы 55 сом болған печеньядан 1 нече килограмм сатып алған. Егерде анын 1000 сомы болып, бардығын сатып алғандан кейін 459 сом қалса, онда Сабира қанша килограмм печенье сатып алған? Ол белгісіз көңдүк болып, печеньенің үшен яның басы болып, бәсіптелінеді. Аны пы тамғасы менен белгіледі. Анда маселінің шарты бойынша, мін, кемпітілген 38, көйтілген 5, кемпітілген 108, көйтілген 2, кемпітілген 55 пы, барабар 459 сон деп алдық. Бұқшошпын көліргі келтіре өз бұл жерден, мінден көліп, Гемітті 376 геміттілген 55 пы барвар 459. Бұл жерден мінден 376-ына геміттсек, 624 геміттілген 55 пы 459. Бұл жерден 55 пы барвар 459-тан минус 624 геміттсек, минус e, 55 пы барвар 165 деген сан келіп çıktı. Бұғы баравар минус 165-ді бөлөіз минус ке Бұғы оң сандағы 3 саны шығады. Мұны ордына қой соқ, сабира 3 килограм печеня сатып алған. Балдар, үйгі тапшырма 200 номер 230-чу маселі. Арген 82 сомдан 5 килограм малина жана 4 литр сүт сатқан. Егер анын 700 сомы болып бардығын сатқандан кейін, андан ә, 1,190 сом болса, сүтті қандай бағада сатқан. Бұл жүрді ә, білгесіз чондық болып, ә, сүтті қандай бағада сатқаны ә, есіптелінеді. Бұл ә, жерден мәселінің берілішін, ә, 700 қошылған 82 көйтілген 5, қошылған 4X паравар, 1,190 деп алдық. ошонда e... балдар X барабар сүттү қандай баада сатқан экенин e... балдар өз алдың арча тапшырма катары аткарып e... мага кетиргиле балдар бүгүнкү сабакта сен бүгүн билип алган нерселердин кайсынысы эң маанилүү болду кайсы суроолор сага түшүнүксүз бойдон қалды өз ойлоруңарды мага личкага жазып кетиргиле Көңіл бурганыңарга чоң рахмат